Біз бұл тақырыпты криминолог орынбасар Тілепбергеновпен талқыласақ, орынбасарымыз оқушыға дер кезінде адамдар көмекке келмегенде жағдайдың немен аяқталатынын айтудың өзі қиын. Біз өзі мектеп оқушыларын, кәмелеттік жасқа толмаған балаларды осындай жағдайлардан қалай қорғаймыз? Жалпы бұл жерде криминология заңда не жазылған, не айтылған? Криминологиялық сәттілік деуге болады. Біріншіден. Екіншіден, қылмысқа баға берген кезде, қылмыскерді ұстау кезінде біз қылмыстың ниетін анықтауымыз керек. Ол шын мәнінде тонау мақсатымен шабуыл жасады ма, шын мәнінде тонаумен ұштасқан жыныстық қол сұғушылыққа басын бағыт беріп соған ниет етті ма, соны анықтауымыз керек. Қазіргі заңдар бойынша бізде қабылданған кезінде әкім Ысқақтың парламент депутаты болып жүрген кезінде жеке өзі қабылдаған заңы бар, бала құқы туралы. Ол заман талаптарына жауап бермейді. Жаңа заң қабылдау керек. Ол заңда 15 жасқа дейінгі балаларды мектеп пен үйдің арасында ата-аналар немесе басқа да сенімді адамдардың жаңағы бірге жүруі міндеттелу керек. Жаңа заңда солай көрсетілуіміз керек. Ол бойынша біздің енді қазіргі парламентіміз ақын жазушыларға толып өткеннен кейін ондай сапалы заңдарды күтуде қазір шын мәнінде 50-50% үмітімізді жандырып тұр. Енді ұрпақ ұлт болашағы дейміз, оқушылар үлкендерден жәбір көрмеу үшін баланың болашағына балта шабылмау үшін мемлекет нақты қандай шараларды қолға алу керек, осы заңды өзгерткеннен басқа? Енді қазіргі біздегі тенденция бойынша бала құқығын қорғайтын Қазақстанда жалғыз ғана аружан сайын сияқты болып отыр. Бала құқығын ата-ана, бауырлары, қоғам мүшелері, мемлекеттің барлығы қорғау керек. Мәселе осы қорғаудың деңгейі қандай деген сұрақ туындайды. Сол үшін президентімізге тікелей бағынатын бала құқықтары жөніндегі агенттіктің жұмысын жандандыру керек. Және қайтадан құруды қалыптастыруымыз керек. Қайтадан. Бала құқығы деген не? Оның қауіпсіздігін қамтамасыз ету, оның оқуына жағдай жасау, оның әлеуметтік қорғалуын қамтамасыз ету. Осы үш компонент. Рахмет орынбасарымызға, студиямызға уақыт тауып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Сіздерге рахмет.